Қадірменді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгін біздің қонақ студия 4-нен шайға сеніше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Еңбекші ауылдық округінің әкімі Агенов Берік. Қош келдіңіз аға, көңіл күйіңіз қалай? Саламатсыздар ма, көңіл күй тамаша. Қош жеттіңіз, аман есен. Жақсы, аман есен жетіп алдық шымалаға. Тамаша, енді ең бірінші ауылдан бастасақ, қанша тұрғыны бар, қанша елді мекені бар деген сынды. Мақтарал ауданының Еңбекші ауылдық округі Мақтарал ауданының қиыр оңтүстігінде Өзбекстан Республикасының Сырдария ауданымен шекаралас жатқан аудан. Ауылдық округте 5 елді мекен бар. Тәңірберген, Жайлыбай, Нұрлы Таң, Шоғыла, Жантақсай, Жаңатұрмыс елді мекендері бар. Ауылдық округте 10 ұлттың өкілдері қазіргі таңда тату-тату өмір сүріп жатыр. Ауылдық округ аумағында 6050 тұрғынымыз бар, 945 аула санымыз бар, 4 жалпы орта мектеп, бір дәрігерлік амбулатория, екі фельдшерлік акушерлік пункт, бір медициналық пункт, бір пошта байланыс бөлімшесі халыққа қызмет етіп жатыр қазіргі таңда. Тамаша, түсінікті. Енді мынау ауылдағы адамдардың тіршілік көзіне тоқталсақ, яғни көбісі немен айналысады, қандай тіршілік етеді? Енді біздің Мақтарал ауданы аграрлық аудан болғаннан кейін, оның ішінде Еңбекші ауылдық округі әкімшілігі жаңағы тұрғындарымыз негізінен ауыл шаруашылық дақылдарын егумен айналысады. Оның ішінде мақта дақылы, одан кейін жаңағы қазіргі таңда бау-бақша дақылы, қауын-қарбыз, одан кейін күріш егеміз, судың басында болғаннан кейін, одан кейін жаңағы көкөністер егеміз және жоңышқа, көп жылдық екпе дақылдарын егеміз, жоңышқа дақылын. Негізінен күнкөріс, тұрғындардың күнкөрісі, мақта дақылы, жаңағы ауыл шаруашылығы болғаннан кейін, біздің ауылдық округ аумағында қазіргі таңда 5230 гектар жер болатын болса, соның 2730 гектарына мақта дақылы, 1756 гектарына қауын-қарбыз, 10 гектар жерге көкөніс, 336 гектар жерге күріш дақылы егілген. Қазіргі таңда тұрғындарымыз, шаруаларымыз қауын-қарбызды жинап алып, соңғы дақылдарын үзіп жатыр қазіргі таңда. Одан кейін жалпы шаруаларымыз бүгінгі таңда мақта терімге дайындалып жатыр, жиын терімге. Қазіргі таңда мақтаны қурату, дефоляциялау жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі таңда өзі шаруаларының алды мақта терумен айналысып жатыр. Қазіргі таңда мақта терім бойынша, мақта жиын терім науқаны бойынша ауылдық округ аумағында 5 мақта қабылдау пункті жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда 2 мақта қабылдау пунктіне өзі мақта келіп түсті. Бүгінгі таңда, дәл бүгінгі таңға қазір 15 гектар жеріміз комбайнмен терілді. Негізі ауылдық округ аумағында 31 дана комбайнымыз бар, 150-ге тарта тіркемелеріміз бар. Бізде негізінен қол терім болмайды, 100% 98, 100% біз мақта терім машиналармен теріп аламыз науқанда. Түсінікті. Яғни ол мақталарды теріп алған екен басқа елге болмаса өзіміздің ішкі экспорттау болар ма? Негізі мақта біздегі өндірушілер ғой шаруаларымыз. Біз мақтаны өндіреміз, жаңағы көктемде тырмалаудан бастаймыз, оны егеміз, күтіп баптаймыз, суарамыз, тереміздер, сөйтіп жаңағы шаруалар әр заводтармен договорға отырған. Біздің ауданымызда қазір 7 мақта қабылдау заводтары бар, мақта өңдейтін. Сол әр шаруа өзі көктемде қай заводпен келісім шартқа отырды, соған өткізеді. Болмаса өздері қалаған қай жер бағаны көтерінке беріп жатыр, сол мақта қабылдау бекеттеріне барып өткізеді. Қазіргі таңда айтып жатырмын, 5 мақта қабылдау пункінің негізі 5-еуі де дайын, бірақ 2-еуіне қазіргі таңда мақта түсіп жатыр өзі, қабылдап бастады. Түсінікті. Ал мал шаруашылығымен де айналысады ғой енді? Негізі Мақтарал ауданында бізде жайылымдық жер болмағаннан кейін, енді тұрғындарымыз негізінен ауылда тұрғаннан кейін ол мал ұстамасқа болмайды. Негізінен ол әр үй бір-екі жаңағы сауын сиыр ұстайды ауыл болғаннан кейін. Одан кейін бізде кәсіпкерлер бар, өздері
жаңада 50 бас, кеме 50 бас ірі қарадан ұстайды, өгіздерді бордақылап, ауыл тұрғындарына, одан кейін аудандағы қасапханаларға өздерінің келісім бағасымен өткізіп отыр. Кейін жаңағы ауылды мал ұстайтын болғаннан кейін пада ұйымдастырылған, барынша сөйтіп ұрлық қарлық болмас үшін кезектес падамен бағасын жағдайы бар. Түсінікті, мынау жайылым мәселесі, жайылым жер жоқ. Жайылым жер жоқ қой бізде. Соның шешу мақсатында бірдеңелер жұмыстар атқарылды. Енді малдар көбейіп жатқан. Малды жайылым жаңағы бізде жайылым Мақтар ауданында жайылым болмағандықтан мына Шардара, мына келес аудандары мен жаңағы немен шаруалармен келісім шартқа тұрып, сол жақтарға жаңағы көктем айында малдарын апарып тастап, ертең жаңағы күз айында алып келеді. Сол жақта жаңағы бақташылармен келісіп, жаңағы асылды малдарын сол Сарағаш, келес Шардара аудандарына апарады ғой. Түсінікті. Енді ауылға қайтадан тоқталсақ, ауылда инфрақұрылым қаншалықты жұмыс атқарылып жатыр онымен? Инфрақұрылым бойынша біздің ауылдық округте негізі 20 көше болатын болса, қазіргі таңға соның 25 көшенің 17-сі асфальттанған. Қазір ауылдық округ бойынша 8 көшем қалды менің. Жайлыбаев ауылында 4 көше, Нұрлы Таң ауылында 2 көшем, Жантақсай ауылында 2 көшем қалды. Мына келесі жылғы ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша біз аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жолаушылар бөлігі автомобиль жолдары бөліміне 7 көшені ұсынып отыр. Қазір өзі кеше ұсынып та қойды, ол 7 көшені толық құжаттан сызып аудан тұрғын үй бөліміне ұсыныс беріп жатыр. Келесі жылға осы ауыл ел бесігіне, Еңбекші ауылдық округінен осы 7 көшені кіргізіп бер деп. Осы 7 көше істелген жағдайда бізде ауыл округ бойынша 99-да 9% біз өзі жаңа асфальтталған көшелерде жүретін болады тұрғындарымыз. Одан кейін айтып жатырмын ғой, 25 көше болатын болса ауылдық округ бойынша, соның 15-іне жаңағы тұрғындар, 14-іне тұрғындар өз есебінен жаңағы көшеді жарықтандырып алды. Өйткені орталықтағы бізде жаңағы 90 көшесі жаңа аудан тарапынан, ауданның тарапынан, бюджеттің тарапынан жарықтандырылып, өздері қаржысы солар төленеді. Біз одан кейін жаңағы тұрғындарға бір көшені істеп жарықтандырып көрсеттік, жаңағы реклама сияқты. Сөйтіп қазіргі таңда бізде жаңағы 10 көше қалды жарықтандырылмаған. Биылдың өзінде Нұрлы Таң ауылында 3 көше болатын болса, соның жаңа 86 жылғы бітірген түлектер, 20 жылдық түлектер екі көшесін жарықтандырып берді. Ол екі көше жаңа кемі 4-4,5 километрдің шамасы болады. Одан кейін Жантақсай ауылында 3 көше болатын болса, биыл тұрғындар өздерінің қаражат жинап, өздерінің несінен екі көшені жарықтандырып қойды. Мына Шұғыл ауылымызда 6 көше бар еді. Биыл ауылдың тұрғындары, жастар, белсенді жастар әрекет жасап, Шұғыл ауыл қазір толық 6 көшеде жарықтандырылып, өздерінің есебінен айтып отырмын ғой, енді 10 көше қалды, Құдай қаласа ертең ана қалған 7-8 көшемізді асфальттап алсақ, Құдай қаласа 100% болғанда жетеміз. Қазір тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Түнде апарып көрсетіп жатырмыз. Істелмей жатқан көшелерді. Сондай жұмыстар жүріп жатыр. Халықтың ауызбіршілігі жақсы дейсіз ғой. Халықтың ауызбіршілігі жақсы, керемет. Ал мынау газ, су, соған тоқталса. Ауыз су мәселесі бойынша бізде 5 елді мекенде 5 ауыз су мұнарасы орналасқан. Қазіргі таңда жұмыс істеп тұр 5-еуі де. Барлық елді мекенде ауыз су есептегіш құралдар орнатылған. Адамдар, тұрғындар ауыз су есептегіш құралдар арқылы жаңағы төлем ақысын сол арқылы төлейді. Бізде ауыз су енді проблема жоқ десек те болады. 100% қамтамасыз етілген, 100% есігінің алдынан су тасу деген жоқ қой, есігінің алдынан шығады. Одан кейін не дедіңіз? Газ. Көгілдір отын. Біздің енді Мақтарал ауданында осы Еңбекші ауылдық округінде газ мәселесі қайта-қайта күрделі шешімін таппай тұрған мәселелердің бірі болып тұр. Енді ол жөнінде аудан әкімінде хабар бар. Қазір аудан әкімі жаңағы 90 сайын ауыл тұрғындарымен есеп беріп кездесуде айтылып жатыр. Қазіргі 5 елді мекеннің Нұрлы Таң және Шұғыл ауылдарының жобалық сметалық құжаттары толық шығып, енді қаржы мәселесіне келіп тұрмыз. Қалған Жайлыбаев, Жантақсай, Жаңа Тұрмыс елді мекендерінің жобалық сметалық құжаттары Құда қаласа кеше 42 айына шейін деген еді. Құда қаласа осы
Kazan ayına şeyin şık balı görüp, JSK'a dedi o, jobalık smetalık kuzatlar sorasa, odan gelin karzı sıraymış. Özü kuzatlar, tol kuzatlandırıp bitet, şimdi odan gelin karzı sırıp, onun arzağın tiyisli mekemelerimin cümüş yasaymış o. Tüsnükte. Jalpa, jana, 4 bilim uşağı bar dediniz ya. Jalpa, kanca bala oqıp jatır olarga, kanca jalda ristalgan, ıstık tamak berilip jatır qadır. Sizlerde osu jağı kalay? Жалпы ауылдық округ аумағында 4 жалпы орта мектеп орналасқан. Оның ішінде Нұрлы Таң, Шоғыла, Қияз Доспанова мектептері жаңадан салынған типтік мектептер. Оларда жалпы ауылдық округ аумағында 1176 бала мектепке барады. Қазіргі мына балабақша ыстық тамақпен қамту мақсатында жаңа айтылып отырған 3 мектеп, олар жаңа типовой мектептер, асханасы толық құрамда салынған. Барлык жагдай жасалган ул жерде. Одан кийин мына орталыктагы Абай жалпы орта мектебинде ул бир эмес, жана эки корпусту үлкен ода вакытында типовой мектеп 3-4 жыл көлөмүндө күрделүү жөндөөдөн өткөн. Улда да балдарга толук жагдай жасалган. Жанагы не жок, жанагындай ыңгайластырылган, ана жерди жабуу керек, мындай деген нерсе жок. Бурунга өзү асканасынын орну казиргі балдар жана казиргі таңда 4 мектепте жана ысык тамакпен камтамасыз этип атыр балдарды. Тамаша енді білім саласына жетістіктерге кішігірім тоқталсақ. Яғни қандай жетістіктері бар, ауыз толтырып айтатындай? Ауыз толтырып айтатындай, биылғы жылы ауылдық округінде бізде 76 жаңа 11-ші класты бітірген түлектер болды. Оның кешегі 56-сы ұлттық бірыңғай тестке алып, кешегі тамыз айындағы жаңағы конкурстық комиссияның несіне сәйкес, тізіміне сәйкес, біздің Абай мектебінің жалпы 80% жаңа грант иегері атанып отыр. Басқа мектептерде жаман емес. Биыл осы әкімшіліктегі 4 мектеп биыл өте жақсы көрсеткіштерге жетіп отыр. Осы жаңа ОБТ-дан оқу бойынша. Жалпы осы мектеп жастары, мектеп оқушылары, ауыл жастарына қандай мәдениет ошақтары қызмет атқарып жатыр? Оларды еңбекпен, өнерге, болмаса спортқа баулып жатқан шаралар ұйымдастырылып тұра ма жалпы сізде? Жастардың бос уақытын қаншалықты тиімді? Yeah, жастардың бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында Тәңірберген Жайлыбаев ауылында былтыр құрылысы 2022 жылы басталып, 2023 жылға өтпелі 200 орындық жаңағы мәдениет үйі және қасында кітапханасы мен Құдай қаласа құрылысы жүріп жатыр. Бүгінгі таңда ертең 90 айында тәуелсіз күніне Құдай қаласа жаңа мәдениет үйіміз ашылады. Сол мәдениет үйінде Құдай қаласа жаңағыдай түрлі жаңағыдай үйірмелер ұйымдастырсақ па деп жатыр. Одан бөлек мына ауылдың жамағаты мен Жайлыбаев ауылында тағы ауылдың белсенді жастары жамағатымен біргелікте спорт алаңшасы салынып жатыр. Одан бөлек Нұрлы Таң ауылында биылғы жылы жаңа бюджет есебінен спорт алаңшасы салынып жатыр. Қазір құрылыстары жүріп жатыр. Құдай қаласа келесі аптаның соңында ол спорт алаңшасы пайдалануға беріледі. Мына Жайлыбаев ауылындағы спорт алаңшасы жаңа жастардың несімен салынып жатқан асар негізде дейді ғой. Салынып жатқан Құдай қаласа ол да пайдалануға беріліп қалады. Одан кейін мына жаңа кітапхана салынып жатыр, мәдениет үйі салынып жатыр деп жатырмық қой. Сол мәдениет үйінің жанынан Құдай қаласа ол жерге де спорт алаңшасы салынайын деп жатыр. Мәдениет үйінің жалпы алаңы түсіп жатқан жері өзі 3 гектар аймақ. Сол жерден Құдай қаласа тағы бір спорт алаңшасы салынады. Құдай қаласа биыл ауылдық округте 3 спорт алаңшасын пайдалануға береміз деп жатырмыз. Тамаша. Ал жастардың қызығушылығы қалай бұл яғни үйірмелерге деген сынды? Жастардың үйірмелерге қызығушылығы өте керемет. Негізі ауылдарда болмағаннан кейін бізге мысалы аудан орталығы Мырзакент кенті жаңағы 5 километрдің шамасында, шақырым шамасында. Содан көптеген жаңағы балдарымыз спорт секциясында жаңағы боксқа, күреске сол жерге жаңағы апарып жатыр да ата-аналар өздері. Құдай қаласа ертең мына нені ашып жатсақ, мәдениет үйі пайдалануға беріліп жатса, сол жерден ұйымдастырамыз деп жатырмыз. Иә, өте керемет андай жақсы нәрсе, тамаша. Ал енді ана медицина саласына кішігірім тоқтала өтсеңіз аға. Медицина саласына тоқтала кетсек, біздің ауылдық округте жаңа айтып жатырмын ғой, 5 елді мекен, оның ішінде
жаңа бір дәрігерлік амбулатория, екі медицина, бір медициналық пункт және екі акушерлік, фельдшерлік акушерлік пункт жұмыс істеп жатыр. Біздің жаңағы екі фельдшерлік акушерлік пунктіміз жаңағы күрделі жөндеуді қажет ететін болғандықтан біз жаңағы жаңадан ПАФ ғимаратын салу үшін жер телімдерін бөліп құжаттарын толығымен рәсімдеп қойғанбыз. Оны жаңағы аудандық аурухана, облыстық денсаулық сақтау басқармасына құжаттарын бәрін толығымен өткізіп қойған. Келесі жылы Құда қаласа Нұрлы Таң және Шұғыла ауылдарында жаңадан ПАФ ғимараттары салынатын жоспарланып отыр. Енді ауылдық округте жаңағы медицина қызметкерлерінің жалпы саны 20. Оның ішінде жаңағы бір аға дәрігеріміз бар, тіс дәрігеріміз бар, терапевт дәрігеріміз бар, халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Қолдарынан келгенше жаңағы қолдарынан күші жетпей жатқандарын қасымызда аудан орталығындағы Мырзакент аудандық орталығына жібереді. Жаңағы бәрін компьютермен жаңағы браштың қабылдауына, жеке қабылдауына өздері түсіріп, бәрі жағдай. Біздің ауылдық округте жаңағыдай ана өлімі, суицид дегендер қазірше тіркелмеген, тіркелмей ақ та қойсын. Иә, тіркелмесін ондай нәрселер. Мынау енді адамдардың жол көлік оқиғалардың алдын алу мақсатында бейнебақылау камералары орнатылған ба? Қанша орнатылған болса, сол туралы айтсаңыз. Енді бейнебақылау камералары біздің ауылдық округте негізі жоқ. Ана балдардың мектепке баратын балдарды жаңағы жол көлік апатын алдырмау мақсатында жаңа мектептердің алдына, мына орталықта Абай мектебінің алдына жол кедергісін қойғанбыз. Одан кейін жаңа полиция мен аудандық ішкі істер бөліміне, одан кейін жаңа аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне қалған үш мектептің алдына осындай жол кедергілерін қою жөнінде ұсыныстарымызды бергенбіз. Одан кейін тағы да ауданға ұсыныспен шығып жатырмыз осындай камераларды қою жөнінде. Мынау біздің ауылдық округте үш учаскелік инспектор қызмет істейді. Біз учаскелік инспектормен біргелікте осы жол көлік оқиғаларының алдын алу бойынша мектептерде өз мектептің жаңағы инспекторы бар. Солармен біргелікте оқушыларға түсіндіру, жол жүру ережелерін түсіндіру бойынша тиісті жұмысты ұйымдастыру жұмыстарын алып барып жатырмыз. Аға, мынау бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қапты. Осы да көрермендерге айтар сыйлас тілегіңіз болса, мархабат, сөз кезек өзіңізде. Мына Отырар телеарнасына үлкен рахметімді айтамын. Сонау Мақтааралдан Шымкент қаласына шақырып сұхбат алып жатқандарыңызға өте үлкен рахмет. Мына Отырар телеарнасының көрермендеріне дендеріне саулық, отбасыларына амандық, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерге творчестволық табыс тілеймін. Сізге де рахмет, алғысымыз шексіз. Осындай алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Аман болыңыз.